Рахимберлина Әсем Сөгіндіковна, бізге үлгі тұтар педагог болғаныңызға. Шагимбаева Аяна Дамбаевна, бізбен бірге бір волнада болғаныңызға. Гүлнұр Ерболатқызы, бізге күшті мотивация бергеніңіз үшін. Рахатжан Риға, сізге мақсаттарымызға өз бетімізбен жетуге үйреткеніңізге. Түсіпбаева Әлия Канатовна, жан жақты дамыған идеал ұстаз болғаныңыз үшін. Бақшиева Фариза Монтайна, ұстаздығымыздың алғашқы куәгері болғаныңызға. Рзаханова Әйгерім Амангелдиевна, естен кетпес эмоция сыйлағаныңызға. Аманбай Райхан Ерғалықызы, инновациялық білім бергеніңізге. Барлық сабақтарымызды жағымды атмосферада өткізгеніңіз үшін. Бакижанова Жанар Мейрамбекқызы, студенттердің дамуына қосып келе жатқан үлестеріңізге. Дәулетбаева Салтанат Құсмановна, сіздің қатал, бірақ әділ болғаныңыз үшін. Есім Жадыра Есімқызы, компьютерде көркем жұмыс істеуді үйреткеніңіз үшін. Абилова Рауана Тимуровна, іс тәжірибе дағдыларын қалыптастырғаныңызға. Макетова Ардақ Ырымхановна, іс қағаздардан сауатты еткеніңізге және өткенде шолу жасағаныңызға. Түсіпбаева Айжан Ағзамбековна, құқығымызды үйреткеніңіз үшін және Қарағанды жоғарғы болашақ колледжінің педагогтарына қазіргі таңда біздің тұлға болып қалыптасқанымызға өз үлестерін қосқаны үшін алғыс айтамыз.